19 қарашада Димаш Құдайберген алғаш рет Жапонияда өнер көрсетеді. Токиода өтетін IBU TV Song Festival 2019 халықаралық фестиваліне Димаш арнайы қонақ ретінде шақырылған. Бұл туралы ол өзінің Instagram парақшасында жариялады. Осы кешке Димаштан бөлек қонақ ретінде Түркиядан Мұстафа Сандаль, Австралиядан Дан Султан сынды топ жұлдыздар қатысады. 2 сағатқа созылатын телевизиялық фестивальді хабар арнасының эфирінен тамашалай аласыздар. Димаш Құдайбергенов выступит на фестивале ABU TV Song Festival 2019. Он представит Казахстан в качестве приглашенного гостя. Концерт пройдет в Токио 19 ноября. Это будет первое выступление артиста в Японии. Организует фестиваль Азиатско-Тихоокеанский вещательный союз, в состав которого входит агентство «Хабар». Телефестиваль не носит соревновательного характера. Это концерт, на котором представлены лучшие артисты от каждой страны, входящие в Азиатско-Тихоокеанский регион.